Нарықтық экономикада сапалы өнім ғана бәсекеге төтеп бере алады. Бір кездері ақ цементмен танымал болған оңтүстік Қазақстан облысындағы Састөбе цемент зауытының тамырына қан жүре бастады. Отандық инвестор қолына өткелі кәсіпорынға 200 миллион теңге бөлініп, кешенді жаңалау жұмыстар жүргізілген. Тіпті 32 жыл бұрын салынып кәдеге аспай қалған әк пешінде мамандар өз күшімен іске қосты. Досымжан Сәрсенбаев қысы жазы қызыл жалының ортасында жүреді. Алғашында ол зауытқа әке жолын қуып, қарапайым жүк тасушы болып орналасқан. Қазір күйдіру цехындағы айналмалы пешті басқарады. Көгілдір отынмен жанатын қазандықтың жалпы ұзындығы 150 метр. Оның ішіндегі ауа температурасы 1,5 градус ыстықтыққа дейін көтеріледі. Сондықтан қателікті кешірмейді дейді білікті маман. Ана прибор істемей қалатын, бұрын жазбай қалатын, көрмей қалатын, не болған білмей қалатынсың, шатасып қалатын. Қазір барлығы тұр, расход газында тұр, қанша газ кетіп жатыр, қанша өнім шығарып жатсың, қанша шылама басың, содан қанша өнім шығып жатыр, соның бәрі мынада компьютерде бәрі есептеліп тұр. Қазандықтар болашақта қатты отынға көшірілмек, себебі газ қымбат. Есесіне өнімнің өзіндік құны біршама төмендейді, дейді зауыт басшылығы. Отандық инвесторлар 80-ші жылдар салынып, кәдеге жарамай қалған әк шығаратын үшінші пешті де іске қосыпты. Кәсіпорында 7 жылдан бері еңбек етіп келе жатқан жас маман Қанағат Әбеков зауытты бұған дейін бірнеше шетелдік компаниялар басқарды. Дегенмен қазақстандық инвесторлар сияқты ешкім көңіл бөлген жоқ, дейді. Кешенді жаңалау жұмыстарының арқасында кәсіпорын жылына 450 мың тоннаға дейін цемент, 107 мың тонна әк шығаруға қол жеткізіп отыр. Айналмалы пештерімізге үлкен күрделі жұмыс жасалынды. Басқа да цемент дермені, шлам дермендеріне үлкен-үлкен жұмыстар жасалынды. Бұрын бұзауытта шығарылмаған цемент жаңағы портланд цемент 400 қоспалы және қоспасыз нормаланған. Ол жаңағы аэропорт жолдарына және жоғары сапалы автомобиль жолдарына қолданатын цемент, міне осындай цементті шығарып отырмыз. Зауытта еңбек ететін 500-ден астам қызметкердің дені ауыл жастары. Қажетті маман даярлау мақсатында жергілікті оқу орнымен келісім жасалған, тіпті кейбірін өздері оқытып алған. Кәсіпорын бұдан бөлек Састөбе елді мекеніндегі бірқатар әлеуметтік мәселелердің оң шешім табуына атсалысып келеді. Көпқабатты үйлердің маңайларын көпқабаттандыру бойынша зауыт өзінің мойнына алып, бүгінгі таңда бірлесіп жұмыс жасап жатырмыз. Бүгінгі таңда Сәсіп поселкесінің өзінде 3 елді мекеннен тұрса, 3 елді мекенінде 8 көше асфальттанып, соның жаңағыдай айтылған өзінің жаңағыдай көпқабаттандыру жұмыстары қарқынды жүріп жатыр. Шикізат жеткілікті, теміржол тасымалы да жолға қойылған. Кәсіпорын қазірдің өзінде ылғал мен ыстыққа төзімді бірнеше өнім түрін өндіреді. Отандық инвесторлар болашақта ақ цемент шығаратын қазандықты қайта қалпына келтіреміз деп отыр. Демек, жаңа жұмыс орнында ашылады. Қанат Жүнісбек, Нұрмахан Бекмұратов, оңтүстік Қазақстан облысынан.